Тәуелсіздік елімде, бақыт құсы самға бүшті көгімде. Қазақ деген ғажап халық қашаннан, көк бөрінің ұрпағымыз тегінде. Бабамның да арманы, осы еді ғой аңсаған, тәуелсіздік таңдары. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай жүргізіліп жатқан игі істерді нөмірі 126 мамандандырылған лицей қолдай отырып, жаңа ғасыр нөмірі 175 мектеп гимназиясының жіберген жолдауын қабылдап, Ахмет Байтұрсынов атындағы нөмірі 139 мектеп гимназиясына жолдаймыз. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, қасиетті тіліммен тілім дедім. Кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Үшінші бақытым бар отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ келдағы отауменен. Қасқадан бұлбұлыны көлбетінде, аққулар ұйықтап жатыр тербетіле. Бас бағып жағады отыр жалғыз ана, тамданып тәкаппар құс келбетіне. Тығып ап тұмсықтарын мамығына, айтын төсек аспанды жамылуда. Арша, шырша, жартастар жағадағы, сығынып бәрі көлге табынуда. Не қыларым біле алмай жабығуда. Асқар белден күн нұры шашырады, шашырап ол да көлге басырады. Құс әппақ, айтын әппақ, нұр да әппақ, әппақ нұрға қосылады. Көл көкке, көк көлге кеп асылады, ұйқысы аққулардың ашылады. Сұлулыққа сұқтанып қашып әлі, ана жүрек солқ етіп басылады. Отан, отан, сен болмасаң не дер едім? Мәңгілікке бақытсыз боп өтер едім. Бұл дүниеден өксуменен кетер едім. Құс ұятсыз, жыртқыш үнсіз болмайды, ал отансыз жан өмірінде оңбайды. Өзін өзі қорлайды да сорлайды. Ол адамға сол қайғы күн көреді. Әкесіз де анасыз, өмір сүрер әйелсіз де баласыз. Ал отансыз, нағыз сорлы панасыз. Сен білесің бе отанның не екенін? Екі отан жоқ, жалғыз отан мекенін. Ана, сен бақыттысың, жамағым, жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңірінен мен едім ғой сұрағаны, сондықтан жамағым, бармын ғой, тірімін ғой, қасындамын. Мен өлмеймін өзіндей асылданмын. Таусылып өз-өзінен шашылмағым, байырғым, берекем қашырмағым. Шыдайды, шыдамдыны мұна өмір ұнатады. Үміттің құлан құладаны, әйтеуір бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгініне. Өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрімге, қайтатын қақым бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғаны. Шыдадың ғой, шыдай түс, дамылдау. Ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға, мен болмасам болмайын сол аманға. О, тәңірім, неткен жан қайырылмайтын, жүрегі еттен бе әлде қоладан ба? Ғашықпын, қайтып оны жасыра аламын, бір алтын оның әр тал шашы маған. Сағынайын, таусыла сағынайын, сағыныштан жаралған ғашық адам. Анашым, асыл анам, есіл анам, елжіреп есірткемін есіме алам. Мен үшін сен сұлатқан ақ сүтімді, ақтамасам боп жүрмін есіне адам. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерданасы. Тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбін адам, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеге әркімнің ақпар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Үші алтын сырды күміс сөз жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы. Ескі бейше отырған бос мақалды, ескі ақыншы мал үшін тұрман зарлап. Сөз тізелді, тыңдаушы, сендер түзел, сендерге де келейін енді аяңдап.